Әйел адамды жәбірленуден сақтайтын, әрі оны өзгелерге фитна бүлік болудан аман ететін, әрі қоғамды арсыздық пен шахуаттың шырмауына түсуінен қорғайтын хиджаб. Оны Аллах мұсылман әйеліне парыз етті, және оны кез келген бөгде еркектің алдында киюді әмір етті, тіпті ол еркектер оған махрам болмаған туысқандары болса да. Әр әйел адамның хиджабы, ол оның бүкіл денесін жабатын, әрі келесі шарттарға сәйкес келетін киім. Ол астындағы дене көрінбейтіндей тығыз тоқылған матадан болу керек. Ол астындағы дененің сипаты байқалмайтындай кең болу керек. Ол өздігінше сән әшекей болмауы керек. Ол жұпар иісті әтір немесе түтінмен иістелген болмауы керек. Ол ерлердің киіміне ұқсамауы керек. Ол кәпір әйелдердің киіміне ұқсамауы керек. Ол өзге мұсылмандардан ерекше көзге түсетіндей әйгілік пен атақтылық киімі болмауы керек. Ал осыдан өзге сипаттағының барлығы Аллах тағала тыйым салған зейнетін ашып жүруге жатады. Аллах тағала әрі надандық ашылуымен ашылып жүрмеңдер деді. Мұсылман әйел Аллах тағаланың ризалығына және жәннатына қол жеткізу үшін әрі пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям тозақ тұрғындарының мен бұрын көрмеген екі түрі бар. Қолдарында сыйырдың құйрықтарындай қамшылары бар. Әрі солармен адамдарды ұратын қауым және киінген жалаңаш, өздері майысып қисаятын, әрі өзгелерді қисайтып майыстыратын, әрі бастары түйенің өркешіндей әйелдер. Олар жәннатқа кірмейді, әрі оның иісін де сезбейді. Ал оның иісі сонша әрі сонша алыстықтан сезіледі деп айтқан қорқытуынан сақтанып аман болу үшін Аллаһтың әмірлері мен Аллаһ елшісінің әмірлерін бұлжытпай орындау керек.